Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Бір себептермен WhatsApp-ты парольге қойғымыз келеді. Көп себеп енді. Кім оқығанға бар ондай. Қызық көретіндер үшін оқитындар. Әсіресе отбасы да кездеседі. Оны айтпай қойық. Бір-бірімізден жасырамыз. Жігіттер қауымы түсінеді. Так, WhatsApp-та негізі өзінде күшті функциясы бар. Негізінде үш нүктеге басамыз. Егер отпечатка пальцы болса, сіздерде бар. Так, аккаунт, приватность. Кешіріңіздер. Приватность деген бір, кәдің бі профессионал болып кеттім. Блокировка отпечатка пальцы деген бір. Негізі мен неге профессионал, мына плейлистте бәленбай видео шығарған болсам, WhatsApp болсам, WhatsApp-ты өзім қақпайтын енді. Осы видео үшін, YouTube өзім каналым үшін кәдімгі амал жоқ білдім. Telegram-ды да амал жоқ, көп нәрселер түсіндім, білдім деген сияқты. Блокировка отпечатка пальцев қа қоясыздар, включено дейсіздер, болды. Так, пальцем қояйын, болды. Немедленно. Блокировку пользуем, бірден не кетсет. Немедленно деңіз, попрощаться, сюда кейт. Показывается уведомление курсет пеген қаласаңыз. Ол керек. Өсетті көміз болды. Мен алтайын уақытшалан керегіміз болды. Езі өзің встроенный керемет, я шынында. А былай не жоқ. Так, Play Market-те, немесе App Store-дан Messenger and Chartlock кескелгенін алсаңыз болды. Енді кейбіру көбісі программмен мен қалай қайта демей ақ қойын. Маған өзің опечатк пальцы болса, мынаны алмай ақ та қойын, рахат кәдімгі. Потому что мыналар рекламамен мен қайсын ұсынатынды білмеймін. Кез келген ала беріңіз, оп-онай қалай пайдаланатынды айтпай ақ қойын. Бәр осы кез келген ені, осы программының кез келгені WhatsApp-ты блокқа салады. Ол қандай блок? Ол пин-код, ол графический ключ деген сияқты. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.